мемлекет башысының жаңа әлеуметтік қамқорлық шаралары қоғамның барлық саласын қамтиды әсіресе президент көп балалы отбасыларға қолдауды арттыру қажеттігіне ерекше тоқталған білесіз Өткен елімізде баспанаға мұқтаждық азаймай сандарды тағы да сөйлетсек елдегі үйгізегінде тұрған аз қамтылған көп балалы отбасылардың жалпы саны 28 мүннан сәлясат. енді солар үшін шаршы метрі жүз қырық теңге болатын жалдамалы үйлер салынбақ 2025 жылға дейін жалғасатын бұл бағдарламамен баспаналы болғысы келгендерге үй беру биыл мамыр айынан аумағы 60 шаршы метр болатын бұл үйлердің жалпы бағасы сегіз жарым миллион теңгеге жуықтайды мемлекет аз қамтылған көп балалы отбасылар үшін жыл сайын осындай алты мың пәтер беруді жоспарлап отыр 2025 мың жиырма бесінші жылға дейін ұзын саны қырық екі мың баспана берілмек бұдан бөлек тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы да жиырма жылға екі пайыздық ипотека беріледі бұл жеңілдікпен баспана аламын деушілерге алғашқы жарна он пайыз қойылатын талап кемінде төрт баласы болу керек мүгедек бала тәрбиелеп отырған отбасылар және кәмелеттік жасқа толмаған баласы бар толық емес отбасылар болуы шарт алдағы екі жылдың ішінде осындай 22 мүм, жарым женгілетілген зайын беріледі.